Абілмансұр 7 жасынан бері виртуалды әлемге әуес. Компьютерлік ойындарды белсенді ойнайды. Әкесі баласын қанша шектегенмен, оны әуестігінен алшақтату қиынға соққан. Біз қадағалаймыз, бірақ та қазіргі заман ойға сай бүкіл жастар осы компьютер ойына құлшылығы көп танытқан. Соның ішінде оның жақсы көріп ойнайтын ойыны Roblox. Жасына сай емеске байланысты болғанымен, қазіргі жастардың бәрі заманауи ағымға байланысты. Көбінесе электрондық ойындар, сотка, ганджетқа жақын. Бір жағынан ол жаманда, бір жағынан ол заманнан да бала қалмау керек деп біз ойлаймыз. Баланызды компьютер ойынан алшақтату барысында ол көбінесе үйде ойнамаған жағдайда жолдастарының үйіне барып ойнайды. Енді ол кезде біз бұл бала қараусыз қалады, қандай ойындар ойнап жатқандарын білмейміз. Ата-аналардың көбісі балаларының қандай ойын ойнайтынын білмейді дейді мамандар. Оларға ойынның түрін білу маңызды емес, оның бүлдіршін жасына сай еместігіне көз жеткізу керек. Себебі компьютерлік ойындардың 36%-ында зорлық-зомбылық көріністері, аты шабыс міндетті түрде көрсетіледі. Оның үстіне жасқа сай шектеу қойылмайтындығын киберспортшы да алға тартады. Бізде киберспортты қарапайым спорт сияқты негізінде жас игроктарға үлкен шанс бар өтуге, және көбінесе 14 жастан бастап ойнайтын ел Қазақстанда, бірақ 16 жастан бастап международный турнирларға жол ашылады. Жас шектеуі негізінде сол 16 жастан бастап ол тек қана регламент бойынша, бірақ Қазақстанда одан да жас ойыншылар да бар, 12-13 жастағы жақсы ойнайтын игроктар да бар, бірақ олар андай жас регламент үшін турнирға ойнай алмайды пока. Шектеу негізінде қойылудың қажеті бар жоғын нақты айтатын болсам, мысалға енді қан атыс шабыс дегендердің көбісі негізінде менің ойымша 14-15 жастан бастап қана ойнатуы тиіс негізінде. Компьютер клубтарындағы жарық пен температура, санитарлық режимдердің толық сақталмауы жасөспірімдер ағзасының дамуына кері әсерін тигізер анық. Ал мұндай орталықтардың қызметкерлері ойын түрлері жас ерекшеліктеріне байланысты сәйкестендірілмейтінін де ашық айтады. Негізінде Counter-Strike және Battlefield ойындар ол шутерлық жанрына жатады. Менің ойымша ол ойындар адамның тез режим қабылдау қабілетін жақсартады деп ойлаймын. Мысалынан Counter-Strike Global Offense және де Battlefield-та неге шектеулі бар? Ол жерде 16 немесе 18 жастан бастап ойнауға болады. Өйткені ол жерде ату парыз болады, адам өлтіру деген бар сол жерде. Менің ойымша сақталмайды, өйткені көптеген компьютерлік клубтарда жас балалар да ойнай береді ол ойынды. Ал негізінде ойында шыққан кезде оларға 16 жастан 18 жастан шектеулі қойылады. Компьютерлік атыс ойындары бала психологиясын бұзуы мүмкін дейді мамандар. Сондай-ақ компьютерлік автомобиль жарыстары да зиянын тигізеді. Психологтардың пікірінше, мұндай ойындар шынайы өмірде де жол ережесін бұзуға әсер ететін көрінеді. Балаларды бұдан қалай сақтандырамыз? Психикасына келетін болсақ, ол балалар уақытын сол компьютердің ойындағы персонаждармен өткізу барысында өзіне көңіл қоюды қояды. Енді ондай ойындарға бейім болмау үшін ата-аналар баланың уақытын хоббилермен және қызықты бір уақыт өткізу шараларымен толықтыру керек. Себебі кез келген баладан өзім тәжірибем бойынша неге компьютер ойындарына бейімсің десен, мені скучно дейді, ішім пысады дейді, уақыт өлтіру үшін дейді мысалы. Сондықтан да білем, енді уақыт тапшылығы барлық ата-аналарда қазіргі заманда бар. Соның өзінде мысалға балаларды кружоктарға жазу арқылы, немесе енді бала туған соған жауапкершілікті өзіне алу арқылы баламен уақыт өткізу керек. Енді негізінде неге сонда атыс, шабыс, жаман агрессивті ойындарға бала бейім боп келеді? Себебі ондай балалардың ішінде көптеген агрессия жатыр. Оны үйде шығаруға болмайды, яғни мектепте шығара алмайды, кружоктарда спорттық секциялар арқылы шығара алмайды. Сондықтан бала ойын арқылы жеңіл шығарып жүрген соған бейім боп келеді. Яғни ата-аналар ұл-қызының компьютерлік ойындардан тыюы үшін қызығушылығын пайдалы істермен алмастыруы керек. Компьютерлік ойындарда ойнағанда балалар төмендегідей ережелерді сақтағанын қадағалаған жөн. Жас ерекшеліктеріне қарай ойын таңдау, компьютер алдында дұрыс отыру, күніне 1 сағаттан артық отырмау, әр 15 минут сайын үзіліс жасау, тірек қимыл жүйесіне арналған және көзге арналған жаттығулар жасау,
интеллектуалды компьютерлік ойындар арқылы дамыту керек.